депутат сауал қазақстан республикасы премьер министрінің орынбасары тамара қасымқызы дүйсеноваға мемлекет басшысы еліміздегі әрбір баланың құқықтарының қорғалуы мен сақталуының кепілі бұған дәлел президенттің тікелей пәрменімен балалардың қауіпсіздігін сақтау бойынша маңызды заң қабылданды енді балаларға байланысты әрбір мәселе мемлекеттік деңгейде бақылауда болатыны хақ дегенмен елімізде әлі де кездесетін кейбір келеңсіздіктер осыған қарсы жасалып жатқанда әсер қалдырады соның бір көрінісі балалардың жазғы демалысын ұйымдастырудағы олқылықтар мысалы былтыр алматы облысының ұзынаға шауылында балалар лагерін саунада ұйымдастырған ол қоғамда өлкен шу ту, туғызды осы мәселе бойынша сот жуырдаған айықталды. аяқталды кінәлілер соттал бас бостандықтарынан айырылды сот 2023 жылғы кәсіпкер әйелдің елі баланы балалар лагері деп өз жеке мектебіне 300 баланы фитнес орталығы бар монша кешеніне орналастырлғанын анықтады басқа басқа балаға қатысты мұндай теріс қадамға бару нағыз бассыздық ақша үшін ардан аттау деп есептейміз тағы бір мысал бас прокуратура екі мың жиырма үшінші жылы тамызда алматы облысында уәкілетті органның рұқсатынсыз жұмыс істеген сегіз балалар лагерін анықтады оларға жағдай да ешбір сын көтермейді жасалған санитарлық эпидемиологиялық және өрт қауіпсіздігі нормалары мүлдем сақталмаған спорт және ойын алаңдары да қауіпсіздік талаптарына сай емес былтыр қонаев қаласындағы бәйтерек лагерінде шартта келісілгендеріне қарамастан балалардың тиісті демалысы мен оқуы ұйымдастырылмаған сол секілді шымкенттегі гавайи лагері өртке қарсы дабыл жүйесімен жабдықталмаған және міндеттелген санитарлық эпидемиологиялық қорытындысыз жұмыс істеген сондай ақ екі жүз жиырма балаға арналған үш бұлақ лагері іс жүзінде үш жүз он оқушыны қабылдаған бұлайша мөлшерден тыс тығыз орналастыру балалардың демалуына теріс әсер ететіндігін айтпаса да түсінікті айта берсек мұндай мысалдар жеткілікті балалар мұндай жазғы демалыс орындарында алаңсыз тынығып жаңа оқу жылына тың күшпен келудің орнына түрлі келеңсіздіктерге ұшырап жатқан жатқаны өкінішті Жоғарда аталған заң енді мұндай орындарды ескертусіз тексеріп талапты сақтамағандарға нақты шара қолдануға мүмкіндік береді сондықтан осындай олқылықтардың барлығын жойып балалардың биылғы жазғы демалысын сапалы ұйымдастыруға жете мән берген жөн бұл ретте назар аударатын мәселе елімізде балалар лагері мүлдем жетіспейді олар бар болғаны балалардың он ақ пайызын қамтиды оның ішінде де сапалы демалысты қамтамасыз ете алатын санаулы ғана оған қоса пандемиядан кейін лагерлердің отыз пайызы нарықтан кетті ашығын айту керек балалардың жазғы демалыспен қамтылуы туралы статистика көкейге қонбайды өйткені жергілікті әкімдіктер мектеп жанындағы лагерлерді жазғы лагерьлер деп есептейді бұл жөнсіз тағы да қайталап айтамыз мектеп жанындағы лагерьлер жазғы демалыс емес ол тек қана бес 6 сағаттық уақыт өткізу тағы бір атап өтерлік мәселе еліміздегі лагерлердің басым бөлігі кеңес кезеңіндегі салынғандықтан тозығы жетіп тұр сондықтан салыну оңай шығынды аз талап ететін глемплинг базасындағы киіз үйлер шатырлар түріндегі лагерлерді ұйымдастырып олардың стандарттарын енгізу қажет сондай ақ елімізде педагогтерді дайындайтын оқу орындары көп болғанымен әлі де лагерлерде жұмыс істейтін жетекші тәрбиешілерді дайындау жүйесі жолға қойылмаған осы ретте аманат партиясының жол картасы елу балалар сауықтыру лагерін салу көздеп отырмыз үкіметтіге алайда оның биыл тек бесеуінің ғана құрылысы жүріп жатыр бұл бұндай темппен біз лагерлерді уақытында бітірмейтініміз анық қорыта балалардың жазғы демалысына қатысты жоғарыдағыдай келеңсіздіктердің алдын алу үшін тез арада келесі шараларды қолға ұсынамыз алуды су басқан біріншіден өңірлердідің балаларын жазғы сауықтыру лагерлеріне арнайы ұйымдастыру керек жазғы балалар сауықтыру орталықтарына тиісті салалық мамандармен қамтамасыз етілуі тиіс мемлекеттік сатып алу бойынша конкурс өткізу кезінде ерекшеліктері бар балаларға инклюзивтік білім беру талаптарын орындау көзделуі тиіс және соңғысы бизнес өкілдерімен мен мамандарын қатыстыра отырып қазақстанда балалар демалысын дамыту жөніндегі келелі іс шаралар жоспарын әзірлеген жөн құрметпен аманат фракциясының мүшелері рахмет